Түркістанда Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының қолдауымен Бекзат Мөлтек ауданының жастары халықаралық дәрежедегі боксшы, Қазақстанға еңбек сіңірген спорт шебері, Сидней олимпиадасының чемпионы, бірінші дәрежелі Барыс орденінің бірінші иегері Бекзат Саттархановтың туған күніне орай ұлысының ұлы күні жасалған игі іс атты мерекелік шарасын ұйымдастырды. Сонымен қатар шараның ең үлкен ерекшелігі ауданның бір топ азаматтары мүгедек санатындағы көп балалы Жақып Нұргүл есімді анаға екі бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Қазақстанның эстрада жұлдыздары шақыртылған Наурыз мерекесіне 3000-ға тарта халық жиналды. Аталмыш мерекеге жиналған халықтың көңіл-күйі көтеріңкі. Бұл мереке елімізді әлемге танытып, спорттық ареналарда көк байрағымызды көтерген Қазақтың біртуар азаматы, олимпиада чемпионы, дара тұлға Бекзат Саттархановтың туған күніне орай ұйымдастырылып отыр. Мереке барысында ұлттық ойын түрін дәріптеу мақсатында бірқатар сайыстар ұйымдастырылды. Жігіттер жағы арқан тарту, қол күрес, кер көтеру сияқты спорт түрлерінен күш сынасып, өзара мықтыны анықтады. Ал, құрметті қазақ елі, құрметті Түркістан облысының тұрғындары, құрметті түркістандықтар, құрметті Бекзат Мөлтек ауданының тұрғындары, барлықтарыңызды ұлыстың ұлы күні, ұлы мереке, Наурыз мерекесі құтты болсын. Наурыз мерекесінде барлық отбасында жақсылық, молшылық, үлкен зор денсаулық тілеймін барлығына. Мына бүгін Бекзат Мөлтек ауданында Сидней олимпиадасының чемпионы Бекзат бауырымыздың атынан аталған үлкен Мөлтек ауданында Наурыз мерекесі өтіп жатыр. Сол мереке қарсаңында міне бүгін көптеген жақсы тілектер айтылып, қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлының ашуымен, облыстық депутаттардың, ардагерлердің ашуымен үлкен салтанатты мерейтой өтіп жатыр. Айта кетсек, аталмыш мереке Бекзат Мөлтек ауданында жыл сайын дәстүрлі түрде аталып өтіледі. Сондай-ақ, мерекені ұйымдастырып отырған қоғам белсенділері мен ерікті жастар өз қаражат есебінен көп балалы анаға 3 бөлмелі пәтердің кілтін табыстады. Осындай мереке қарсаңында баспаналы болған 4 баланың анасы Нұргүл Жақып өз қуанышымен бөлісіп алғысын білдірді. Осы жастарға рахмет, мешіттегілерге де рахмет. Алла разы болсын. Барлықтарының үйіне жақсылық болсын. Наурызға жете берейік. Не дейміз, тойған той ұласа берсін, Құда қаласа жұқысты болсын, нау, жастарымыздың бастары екеу болсын, Құда қаласа, осыларға рахмет. Ар қашанда іштіп қазағымыздың. Не айтайын басқа? Рахмет, нау, мешіттегілерге де көмектесіп жатыр. Нау, қуаныштан көз жасын. Құда қаласа, анау балдарымда өсіп келатыр, осылардан әйтеуір үміт күтіп отырмын. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевтің тапсырмасымен Түркістан облысында 1200 пәтерлі 20 үйдің құрылысы жүргізілсе, оның тең жартысы, яғни 600 пәтер маусым айында пайдалануға берілсе, жыл соңына дейін тағы 600 пәтердің кілтін табыстау жоспарланып отыр. Бауыржан Ибрагимов, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар-Ньюс.